Hayırlı gün bilim alıcılar. Bugünkü jaratılıştanu sabahını bastayız. Ol için tahtaya nazar aldırayız. Tahtadağı suretlerge kandı orta atal versek oladı. Мейірбек? Жандықты атау берсек болады. Тамаша, дұрыс айтасыңдар. Яғни, бұл суретте бізге нелердің түрін берген екен? Жарықтың түрлерін берген екен. Сонымен біздің бүгінгі жаңа тақырыбымыз жарықтың жұтылуы деген не деп аталады. Сабағымыздың оқу мақсаты құрылған эксперимент жоспарына сәйкес жаңа зат алу. Зерттеу әдісін таңдау есебін оның артықшылығы мен кемшілігіне байланысты негіздеу. Алынған нәтижені оқушы таңдаған формада ұсыну. Ендеше балалар, жарық дегеніміз қуаттың бір түрі. Жарық көзге көріне ма? Жоқ, дұрыс айтасыңдар. Бірақ жарық көзге көрінбесе де ол бізге айналамыздағы заттарды көруге әсер етеді екен, мүмкіндік береді екен. Жарық дегеніміз ол бірдей түзу бағытта қозғалатын ағындардың жиыны. Ол мөлдір болады жарық. Жарық өзі мөлдір болғандықтан өзінің алдында тұрған зат мөлдір емес болса, соның көлеңкесін көрсетеді екен. Осы жарық табиғи жарық көздері, жасанды жарық көздері болып екіге бөлінеді. Табиғи жарық көздері дегеніміз не жатады? Құндыз? Күн, ай, жұлдыз, жарық, қоңызы, найзағай тағы да басқалары. Тамаша, дұрыс айтасыңдар. Яғни табиғи жарық көздеріне біздің күніміз, түнде шығатын айымыз, жұлдыздар, жарқыраулық қоңыздар, найзағай жатады екен. Ал жасанды жарық көздеріне біздің қолымызбен жасаған жарықтар, яғни үйіміздегі электр қуаты, қол шам, білеміз иә, даладағы аспалы шамдар, жалпы адамның қолымен жасалған қуат көздерін біздер осы жасанды жарық көзіне жатқызады екенбіз. Енді балалар, суретке қарайықшы, қандай жарық көздері бейнеленген? Осы жарық көздерін қандай жарық көздеріне жатқызуға болады? Балалар, тақтаға назар аударайықшы. Бұл ненің суреті? Айдың. Осы ай қандай жарық көзіне жатады? Табиғи жарық көзі. Тамаша. Біздегі бұл не балалар? Электр шамы, дұрыс айтасыңдар. Ол қандай жарық көзіне жатады? Жасанды. Балалар, мына жердегі ненің суреті? Қол шамы. Бұл қандай жарық көзіне жатады? Жасанды жарық көзіне жатады. Дұрыс айтасыңдар. Енді осыны жалпы жарық көздері, жасанды жарық көздері болсын, табиғи жарық көздері болсын, оны оларды біз қолмен ұстай аламыз ба? Жоқ. Тек қана не істейміз? Көреміз. Дұрыс айтасыңдар. Біздер жарық көздерін қолымызбен ұстай алмаймыз, оны тек қана көреміз. Тамаша. Енді балалар, тақтаға назар аударайық. Жасанды жарық көздері адамға қажет пе? Неліктен? Неліктен қажет деп ойлайсыңдар? Құндыз? Өйткені адамдар жарықсыз күн өмір сүре алмайды. Дұрыс айтасыңдар. Яғни біздің өмір сүруіміз үшін жарық көздері өте қажет екен. Әсіресе қазіргі кезде біздің кез келген іс-әрекетіміз, кез келген жұмысымыз осы қуат көзіне байланысты екен. Солай ма балалар? Иә. Yeah. Солай иә. Үйіміздегі барлық техникалық құралдар немен қуат, неден қуат алады? Электрден. Яғни жарықтан қуат алады екен. Жасанды жарық көздерінен қуат алады екен. Жарайсыңдар. Енді балалар, айналамызға бір сәт көз жіберейікші. Нелерді көріп тұрмыз? Кітаптарды, жалпы денелерді көріп тұрмыз. Денелердің түстері бір біріне ұқсай ма? Жоқ. Жоқ, ұқсамайды. Енді осы айналамыздағы заттарды көруге не әсер етеді бізге? Жарық. Жарық әсер етеді екен. Біздер қараңғыда
bir zatı көре аламыз ба? Жоқ. Неге? Өйткені Yani bizden ayrılanlara kez gelgen zattı, o zattın tüsün körü üçün şarık paşetilgen. Şimdi, kemper osaktın kalay payda bulatının bilesin de mi bala? Ya, ya. Kavsar, aytamışı? Kemper osak, jambur jalansı payda buladı. Dursun aytasın, tamamışı? Şimdi alvan türlü. Alvan türlü. Kança tüsten tıradı kemper osak? Şiyedir tüsten tıradı. Ендеше осы кемпір қосақтың пайда болу туралы видеомен таныс болайық. Балалар, назарымызды тақтаға аударайық. Кемпір қосақтың пайда болу туралы видеоны тамашалайық. Әр адам жастайынан кемпір қосақ түстеуі келеді. Бірақ бұл әдемі құрылыс қалай түседі? Кемпір қосақ пайда болу үшін екі шарт орындалуы қажет. Аз ғана сүйір бұрышпен сәуле түсіріп, жаңбыр суынан, тұманнан, су күрпемесінен не тағы шықтан шағылуы керек. Кемпір қосақ пайда болуы үшін күн сәулесі және оның шағылуы жаңбыр тамшылары қажет екен. Сондықтан жарық толқындары ауадан суға өту кезінде жылдамдығын өзгертіп, нәтижесінде сынады. Бұл құбылыс рефракция деген атпен белгіледі. Рефракция жарықтың жұтылуы, сынуы. Балалар, сонда кемпір қосақтың пайда болу үшін қандай шарт болуға жетеген? Күн жарығы. Күн жарығы. Күн сәулесі және жаңбыр тамшылары күннің жарығы қажет екен. Яғни ол күннің жарығы жаңбыр тамшыларын тесіп өтіп, не жарықтың сынуы пайда болады екен да, ол өзара жеті түске бөлінеді екен, иә? Сөйтіп кемпір қосақ қандай түрде тұрады екен? Жаңа көрсетті ғой. Жарықты доға түрінде бізге көрінеді екен. Дұрыс айтасыңдар. Енді келесі тапсырмаға назар аударайық. Неліктен денелерді түрлі түсті етіп көреміз? Неліктен? Не үшін біз жапырақты тек қана жап-жасыл қылып көреміз? Неге біз бананды тек сап-сары қылып қана көреміз? Не үшін біз гүлді мына жерде көк күмбе қылып көреміз? Неге? Себебі оларға жарық түскен кезде шағылысады. Дұрыс айтасың, ақбота. Кез келген затқа жарық түскен кезде ол зат шағылысады да, бізге ондағы ең көп қандай түс сол түсті көрсетеді екен. Яғни біз бұны жарықтың жұтылуы деп айтады екенбіз. Сен білесің бе, дененің түсі мен жарық бір-бірімен тығыз байланысты. Егер жарық болмаса, түстерді біз ажырата алмаймыз. Сондықтан да қараңғы бөлмеде еш нәрсе көрінбейді. Оны жаңа біз дәлелдеп айттық. Солай ма? Иә. Жарықтың жұтылуы деп кез келген заттан өткенде жарық энергиясының басқа түрге айналуының нәтижесінде қарқындылығының азаюы. Яғни жаңа күннің сәулесі жаңбыр тамшыларын кесіп, тесіп өткен кезде ол шағылысады деді, иә? Жарықтың сәулесі жұтылады, сөйтеді де жер бетіне ол жаңағы жарты доға кемпір қосақ түрінде түседі екен. Есте сақта, жарық сәулесі жұтылады және шағылады. Осы құбылыс нәтижесінде біз айналадағы денелерді көреміз және түстерді ажыратамыз. Балалар, сонымен жарық дегеніміз не? Құндыз? Жарық дегеніміз ол адамға күнделікті керек нәрсе. Адамдар қазіргі заманда жарықсыз өмір сүре алмайды. Тамаша, дұрыс айтасыңдар. Тағы кімнің қандай қосар ойы бар? Диана? Жарықтың екі түрі болады. Дұрыс айтасың. Бірі жасанды, екіншісі табиғи. Тамаша, жарайсың. Балалар, жарықтың жұтылуы дегеніміз не? Ақбота? Жарықтың жұтылуы деп кез келген заттан өткенде жарық энергиясының басқа түрге айналуының нәтижесінде
қорытындылығының азаюын айтамыз. Қорытындылығының азаюын жарықтың жұтылуы деп айтады екенбіз, иә? Жарайсын, жақсы. Енді балалар, осы жарықтың маңызы қандай адам баласы үшін? Сынба? Мысалы, біз жарықтың тамақтарымыз ашып кетуі мүмкін. Дұрыс айтасың, тоңазытқыш жұмыс істемей қалады. Дұрыс, тамаша. Кәусәр. Жарық жоқ болса, біз ештеңені көре алмаймыз және жарықсыз тамақ пісіре алмаймыз. Дұрыс айтасың да. Тамаша. Диана. Жарықсыз біз ешнәрсе істей алмаймыз. Жарық сөнгенде үйімізде шам болса, соны жағып отырамыз. Дұрыс айтасың. Яғни біз жарық өшке өшкен кезде жасанды шамдарды қолданады екенбіз, иә? Жарайсыңдар. Тамаша.